Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен Орнықбай Айдана Ерболқызы. Алматы облысы Райымбек ауданы Бердібек Соқпақбаев атындағы орта мектеп гимназиясының бастауыш сынып мұғалімімін. Бүгінгі шебер сыныптың тақырыбы жасанды интеллект білім беру тәсілдерін қолдана отырып, сапалы білім беруді жетілдіру. Білім беру үдерісі үнемі даму үстінде. Цифрлық технологиялар, оның ішінде жасанды интеллект бүгінгі күннің инновациялық құралына айналып отыр. Жасанды интеллект құралдарын тиімді қолдану оқушылардың танымдық қызығушылықтарын арттырып, оқу үдерісін жекешелендіріп, дербес оқытуға мүмкіндік береді. Сіздерге әдебиеттік оқу пәнінде білім сапасын арттыруда кездесетін кейбір қиындықтармен таныстырсам. Оқушылардың оқу техникасының жеткіліксіз қалыптасуы, оқу сауаттылық деңгейінің төмен болуы, көркем мәтінді талдау дағдыларының дұрыс қалыптаспауы, сыни және шығармашылық ойлаудың жеткіліксіз дамуы. Аталған қиындықтарды еңсеру үшін тәсілдерін қолдана отырып, сапалы білім беруді жетілдіру. Білім беру үдерісі үнемі даму үстінде. Цифрлық технологиялар, оның ішінде жасанды интеллект бүгінгі күннің инновациялық құралына айналып отыр. Жасанды интеллект құралдары тиімді қолдану оқушылардың танымдық қызығушылықтарын арттырып, оқу үдерісін жекешелендіріп, дербес оқытуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, әдебиеттік оқу пәнінде білім сапасын арттыруда кездесетін кейбір қиындықтарға тоқталсам. Оқу техникасының жеткіліксіз қалыптасуы, оқу сауаттылығының деңгейінің төмен болуы, сыни және шығармашылық ойлаудың жеткіліксіз дамуы байқалады. Көркем мәтінді талдау дағдыларының дұрыс қалыптаспауы. Аталған қиындықтарды еңсеру үшін пән бойынша келесі негізгі міндеттер қойылады. Оқу сауаттылығының қалыптасуы және дамытуы, көркем мәтінді қабылдау, талдау дағдыларының жетілдіру, сыни ойлау қабілеттерін дамыту, рухани адамгершілік құндылықтарды қалыптастыру. Бұл міндеттер жасанды интеллект әдістерімен ұштастыра отырып, оқушылардың танымдық белсенділіктерін арттыруда функционалды сауаттылыққа бағытталады. Мен бастауыш сыныптың 4-ші сынып мұғалімімін. Өз іс тәжірибемен бөлісе отырып, әдебиеттік оқу пәні бойынша өткізген сабағымды назарларыңызға ұсынамын. Сабақтың тақырыбы ата кәсіп, күріш туралы сыр. Сабақтың мақсаты көркем мәтінді түсініп, кейбір іс әрекетіне баға береді және өз көзқарасын білдіреді. Сабағымда қолданған бағалау критериялары оқушылардың оқу мақсатына жету деңгейін анықтауға бағытталады. Атап айтқанда, кейіпкердің іс әрекетін түсінеді, мінез құлқындағы өзгерістерді мәтіннен табады, кейіпкердің іс әрекетіне баға береді, өз көзқарасын білдіре отырып, оны дәлелдеуге талпынады. Сабақ барысында оқушыларға деңгейлік тапсырмалар арқылы жеке қабілеттеріне сай жұмыс жүргізілді. Жоғарғы деңгейде мәтіннен кейіпкердің мінез құлқын өзгеру себептерін анықтады. Орта деңгейде мазмұны бойынша ақпарат алды. Төменгі деңгейде кейіпкерлерді тану, есте сақтау қабілеттерін дамытты. Сабақта жасанды интеллект мультфильм арқылы күріш туралы сыр мәтіні оқушыларға тыңдатылып, сыни ойлау мен дәлел келтіру дағдыларын қалыптасты. Оқушылар тыңдағаннан кейін кейіпкердің іс әрекетін саралады. Мінез құлқындағы өзгерістерді білді. Өз көзқарастарын дәлелмен жеткізіп, өз ойларымен бөлісе отырды. Сіздерге сабақ барысында қолданған іс тәжірибемен бөлісемін. Маған бейнетаспаның дауысы барлығы естіліп тұрма, кері байланыс беріп жүрсеңіздер. Қосаға.
Осы негізде Естілуде. бастау оқушыларына фильм арқылы ұсынылған ата кәсіп күріш туралы сыр тақырыбында сабақ өткіздік. Фильм арқылы берілген ақпаратты оқушының қиялын дамытып, оқушылардың танымдық біліктіліктерін арттырды. Фильмді көріп қана қоймай, көру арқылы тыңдалым, айтылым дағдылары қалыптасты. Мәтіндегі кейіпкерлерді атап, дәлді дақылды баптап өсіруші кәсіби ақпарат алды. Мәтіндегі кейіпкерлердің іс-әрекеті мен көңіл күйінің не себепті өзгергенін түсіндірді. Мультфильм форматы оқушылардың танымдық қызығушылығын арттырып, күріштің егілуінен бастап жиналуына дейінгі кезеңдерді жүйелі түрде қабылдауға мүмкіндік берді. Бұл тәсіл оқу материалын құрғақ ақпарат емес, саналы деңгейінде меңгеруге жағдай. Қорытындылай келе, білім беру процесінде жасанды интеллект әдіс-тәсілдерін тиімді кіріктіру, оқушының танымдық қабілеттерін дамытуға, функционалдық сауаттылығын арттыруға және оқу мотивациясын көтеруге ықпал ететін маңызды құрал болып табылады. Білім нәрін дарытқан ұстаз болашаққа жол сілтейтін рухани бағдаршам деп сөзімді аяқтағым келеді. Назарларыңызға рахмет.